Осы күнге дейін лай су ішіп келген жұрт енді мүлдем ауыз сусыз қалды. Тозығы жеткен құбырларды жаңартамыз деп 4 миллион теңгені талан-таражға салғандардың кесірінен бүгінде Ленгір қаласында мыңға жуық тұрғын суды сатып алып ішуге мәжбүр. Бұл мәселе бүгін көтеріліп отырған жоқ. Бұрын құрт судың өзі сағаттап берілсе, енді аптап ыстықта бір тамшы суға зарымыз деп ашынды тұрғындар. Мы все дружно нашли, кто нам это сделал. Бізге жаңа құбырға қосылыңыздар деді. Біз барлығымыз сасық лай судан құтылдық па деп қуанғанымыз сол еді. Енді мүлдем суды өшіріп тастады. Қашанға дейін бұл қорлықты көруіміз керек? Мынадай ыстықта қалай сусыз өмір сүреміз? Бұрынғы лай судан денсаулығымызды құрттық. Биліктегілер қайда қарап отыр? Турбаларды жүргізіп, ақшаның әр метріне турбаның 800-ден төлеп төлегіміз бәрін. Ой, менікі осы күзде болады су деп. Мені уже екінші жыл әлі жоқ су. Кейді вообще бүгін екі күн болды жоқ су. Әне күн табы екі күн болмаған. Отырмыз мен сасы бүйді. Ал жаңа құбыр орнатуды мойнын алған мердігер компаниясының өкілдері былығы бетіне шыққан жұмысына жауап беруден қашып жүр дейді жергілікті билік. Өйткені 7 жыл бұрын басталған ауыз су жүйесін тарту жұмысы әлі аяқталмағаны былай тұрсын, тіпті сапасы талапқа сай келмеуіне байланысты Ленгір су мекемесі жобаны қабылдаудан бас тартыпты. Олардың су жоқ себебі қазір бұл мынау 4 этажды үйге мынау мердігер мекеме суды қоспаған. Мынау колодцыдан отыр. Шымкент газ монтаж. Открывен айтатынды мен сіздерге айтайын. Қазір данный время қаражатымыз жоқ дейді. Бұйырды жүрген бір 3-4 жұмысшысы. Жаңа құбырды не үшін жүргізді? Ескі құбырларға 50-70 жыл болған. Қазір мінеден тесілсе, аржанан тесіліп атыр. Кім виноват? Ленгір су виноват дейді. Біз мысалы виноват қалай? Біз эксплуатирующий организация. Заказчик басқа адам, подрядчик басқа адам, істеп жатқан басқа организация. Мысалы үшін да, олардан біз әлі қабылдағандар жоқпыз бұл линияны. Осы қаланың линиясын қабылдағандар жоқпыз. Сол ақаулары болғаннан кейін қабылдаған жоқ. Жауаптылар сондай-ақ барлау жұмыстарын тиянақты тындырмаған мердігердің кесірінен бұл елді мекенге су жақын күндері қосылмайтынын да ашық айтты. Айтуларынша, қазір ақау көп құбырлардың кемшіліктерін жою жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол үшін аудандық бюджеттен 46 миллион теңге бөлініпті. Шымкент газ монтаж мекемесі осыны қысқа дейін бәрін істемесе болмайды. Сондықтан да қазір біз бәрін өзіміз істей беретін болсақ, оның істеген объектісінің барлығын, ол сөйтіп жатқа береді. Лучше біз сол Шымкент газ монтажды қазір аудандық ішкі істер бөліміне арыз жазылған, ол жерде тергеу жүріп жатыр. Өткенде ол жерде де жолыққанбыз, Алматыдан эксперттер келген, біраз құжаттардың болмауына байланысты эксперттер қайтып кетті. Сондықтан да мынау қаланың газ су мәселесі өте қиын жағдайда болып тұр қазіргі таңда. Десе де бұл іске жауаптылар әу бастан ақ немқұрайлық танытқандай. Енді Ленгірдегі ауыз су мәселесін дәл қазір түбегейлі шешу мүмкін емес дейді билік өкілдері. Осылайша ел қазынасынан миллиардтаған қаржы жұмсалған бұл істің игілігінен шикілігі көп болып тұр. Түптеп келгенде бюджет қаражатын тиімсіз пайдаланған халық қалаулысына тиесілі компанияның проблемасы жақын күнде шешілмесі анық. Ал судың зардабын тартқан халық енді елбасыға үміт артып отыр. Гүлжан Байназарова, Бауыржан Жүсіпов, Ерболат Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.